Жалпы, әйел адам ер адаммен семьяда қалай гормоналды, гармоничный дейді ғой, орысша айтқан кезде байланыста болуы керек. Мгм. Жалпы әйел адам қандай рөлде бола білуі керек? Мгм. Ә, Бізде қазақ қоғамында өкінішке орай көп әйелдер мама рөліне кіріп алған. Көп ер адамдар әлі бала позициясында жүр. Мгм. Ол неге олай? Себебі біздің тарихымызды қопаратын болсақ, политика болды да. Мгм. Яғни көп ер адамдар құрылып кетті. Ашаршылық болды. Оказывается, бұрын біздің апаларымыз ұлдарына батыр бол деп насихат айтады екен. Ертегі, Мгм, жырлар, мына мгм. кешегі Иә. Ресей патшалығына дейінгі тарихымызды алып Мгм. қарасақ сондай да, Иә, батыр ер бол адамдар деп айтады. батыр болған көбінесе. Иә, онан кейін жаңа ашаршылық болды, көз алдында балалар өліп кетіп жатыр, тірі қалған анда кетеді, соғысқа кетті. Соғыстан келгендер көбісі жаңағыдай жарым-жан болып келді ғой. Мгм. Сол кезде уже аналарымыздың психикасы бұзылып, әйтеуір аман болшы деп тәрбиелейтін болған екен ғой. М, Содан жаңағы завод фабрикаларды восстановить етуге кімдер шықты? Қайтадан қалпына келтіруге әйелдер мгм, шықты. мгм, Әйелдер жұмысқа шықты. Сосын жаңағы ер адамдардың саны азайып қалды ғой. мгм, Енді ер адамның санын қалпына келтіру үшін көбінесе ұл бала туса қуана бастады, иә. мгм, мгм. Ұл бала тумаса қыз балалардың атын не деп ұлдана, ұлтуар, ұл Иә, ұл болсын, иә, болсын деген. солай деп қоя бастады. Бір қыз андай ұлға қойды ма қызбекен, қызмекен деген нәрсе, Жоқ. қыз тусын деген нәрсе қойылған жоқ, иә. Мгм, И соның барлығы әйел адамның санасында қандай не жауапкершілік, мгм, иә. мгм, Яғни өзінің табиғатын қабылдамау. мгм, Мен туатын кезде қуанбаған екен ғой, мен қыз болып туғаным может дұрыс болмады, или там бәрібір де анау ұл балаға құрметпен қарап соны бүйтіп көтеріп, иә, ұл жалғыз ұл деп мысалы, немесе көп күткен ұл деп қыз мгм, балалар мгм, соның бүйтіп ана артынан жүгіріп жүріп соған қызмет етті, ойбай ол патша деген сияқты. Соның соңында не бола бастады? Ер адамдарда инфантильность дейді ғой, яғни мгм, кішкене өзіме бала позициясы. мгм. Мен патша сияқты, мен бұл әлемге келгеніме өзі бақыт, бәрі Соның қуансын. өзі Иә, жеткілікті деген. жеткілікті деп дамуда бір білмеймін бір нәрсе істеуде бір өз өзін қолға алу жауапкершілік деген нәрсе ысырылып қала берді. Мгм, Енді ойлаңыз, жауапкершілікті алып алған, мойнына жүктеп алған қыз бала мен мгм. жаңағыдей ер адам қосылады, не болады? Енді көп жауапкершілік әрине әйелде Иә, болады. иә, иә, иә. Мгм, Бала тәрбиесі болсын. Кейін ақырын ол ақша табуда да солай бола бастайды. мгм, Сонан кейін әйелдің фонында еркек одан арман самооценкасы түседі. Сонан кейін самооценкасы төмен адам, ер болсын, әйел болсын, ол не істейді? Өзінің қасында істеп жүрген адамды төмендете бастайды. Яғни мгм, мгм, біреуді төмендету арқылы өзіңнің бағаңды көтеру деген нәрселер пайда бола м, бастайды. мгм, Кемшілігін іздей бастайды әйел адамның. мгм, Сондай кезде әрине бірінші көмекке келетін нәрсе әйел адамның өзінің әйелдік табиғатын мгм, қабылдау. Мен әйелмін деп өзіне үгіле бастау. Мен әйел ретінде нені қалаймын? мгм, Мен мгм, шаршап тұрмын ба? Көп әйелдер даже тәнін тыңдамайды негізі ше. мгм, Мысалы бір өзімнің бір техникаларым бар, сода байқаймын ше. мгм. Әйелдер мысалы өздерін целый образ ретінде қабылдамайды. Иә. Көбіне әйелдердің бастары күшті істейді, бірақ денелерін сезбейді, тәндерін сезбейді, Мгм, денесімен контакт жоқ. мгм, мгм. Шаршап тұр ма, өлейін деп тұр ма, ауырып тұр ма, бір жері үзіліп түсейін деп тұр ма, Мүмкін оған демалыс керек шығар, иә, демалыс керек мысалы. шығар, до последнего жүре береді. И сол фонда ол не істейді? Көңілі толмаушылық. Күйеуімен ұрысады, балаларын ұрады. Сосын артынан ол үшін өкінеді. Мгм. Содан кейін не істейді? Қайтадан барып аналарға барып кешірім сұрайды. Солардың алдында құрдай жорғалай бастайды. Иә. Сөйтіп манипулятор адамдар айналасына жинай бастайды да. Мгм, мгм, Сол үшін айтатыным, әйел адам бірінші өзін әйел ретінде жақсы көріп үйрену керек та. м, Иә. мгм. Содан кейін мысалы кейбір ер адамдар бар, олар не деп айтады? Ана бір әйелдер айтады да, мен бала тауып үйде отырмын дейді да, декретте отырмын дейді да. Иә. Балам 3 айлық или 4 айлық, мен күйеуім айтады дейді да. Менің мамам 3 жұмыста істеген, сен не істеп отырсың, жұмысқа шық деп айтады дейді да. Ойбай. Мен айтамын, ол қандай ер адам? Мгм, Ол мгм, ол әйелді алдыға салып қойып, жаңа ғана босанған әйелді, менің мгм, мамам көмір әкелетін, менің мамам су таситын, сен менің мамам сияқты бол деп айтады екен да. Ол да дұрыс емес та. мгм, Сол үшін бірінші әйел адам өзінің қарым қатынаста нені қалайтынын четко біліп алу керек. мгм, Бізде көбінесе мысалы әкем арақ ішті, мамам жертва болып жүрді дейді де, сол норманы алып алады. мгм, Значит, отбасында қарым қатынас сондай болу керек деп ойлайды. Өзі мгм, жертва болады, күйеуі безответственный бола бастайды. мгм, Немесе самооценкасы төмен әйел адамға андай вторичная выгода деген нәрсе бар. мгм, Онша емес күйеудің қасында соны адам қылып жүрген бір әйел сияқты болып жүру
өзін бір герой санап, иә, герой батыр санап, санап. иә. Енді оның көп причиналары көп қой. Сол үшін айтатыным, бірінші әйел өзін танып алсын да, не қалайсың, саған не керек. Сол ер адамның қасында отырған кезде не нәрсесі сенің көңіл күйіңді түсіреді, нені қалайсың, не ашуландырады, не ренжітеді. Мысалы күйеуі дөрекі сөйлейтін болса, айттым ғой жаңағыдай конкретность керек. Маған былай сөйлемеші, мен көңіл күйім түсіп кетті. Шындығын айту керек, Шындықты айту керек та, шынайы бола білу иә, керек. сосын өзіңді сол қарым-қатынасқа лайық көру деген нәрсе бар да. Көп әйелдер, если честно, өзін супер күйеуге лайық көрмейді. Неге? Самооценкасы төмен да. Ондай еркек маған қарамайды деп ойлайды. Бүйтіп айтатын әйелдер бар. Менің күйеуім көп ақша тапса, мені тастап кететін сияқты дейді. Екінші әйел алып кету Басқа елге кетеді. Сонда мен айтамын, сіз сонда ол күйеуіңізге ақшасы жоқ, осындай ешкім емес кезде ғана керекпін деп ойласаңыз, сіз сонда қандай әйелмін деп ойлайсыз өзіңізді? Сіз өзіңізді тек сондай еркекке лайықпын деп ойлайсыз ба? Сонда ол еркек ақшасы жоқ болған еріксіз, әйтеуір сіздің қасыңызда жүр деп ойлайсыз ба? Сіз соны біле тұра қалай өзіңізбен жұмыс жасамай жүрсіз деп айтамын да. Значит, что-то вас, сізде де бірдеме дұрыс емес та. Оны жөндеу керек қой. Иә. Сол үшін мидағы норманы өзгерту керек. Мысалы, ең керемет бір картинаны көріп тұрсыз ба? Бізде көп әйелдер не деп ойлайды? Бізге бұл түсіп қалып па дейді. Мен бұған лайық емеспін. Ой, біздің күйеуіміз бұндай никак болмайды ғой. Мынандай гүлді сыйлау біздің күйеуімізге түсіп қалып па? Или там біз бұны өмірімізде көрмей кететін сияқты шығармыз деген сияқты нәрселерді айтады әйелдер ше. Өз ауыздарымен өзінің ырзығын блоктап тастайды да. Олай ешқашан айтуға болмайды. Басқа әйелге бұйырған нәрсе ол сізге де бұйырады да. Басқа әйелге Аллах берді, ол сізге де береді. Алла тағала ешкімді былай бөліп жармайды. Ол адамның өзі шектейді. Жалпы әйел энергиясы деп көп психологтар, коучтар айтып жатады. Жалпы ер адамның табысты болуы, көбірек табысқа шығуы сол жалпы әйел адамға байланысты ма? Соның басын ашып айтып берсеңіз сіз. Негізі әр адамның табысы ол өзіне байланысты негізі. Өзінің миындағы установкаларына, өзіне сенімділігіне байланысты, сенімсіздігіне байланысты. Бірақ әйелдегі нәрсе ол неге сен өзіңе сенімсіз ер адамға тұрмысқа шықтың? Неге сен сол адамды өзіңе тарттың? Сол нәрседе. Сол нәрсемен жұмыс жасау керек. Мысалы, егер де еркек адамның өзінің миында установкасы дұрыс, қабілеттері бар, пожалуйста, істе, кім саған кедергі? Ал так отырып алып, үйде жатып алып, жаңағыдай шүкір етпейсің бе деп әйелін басып қойып, немесе менің ақша таппағаныма сен кінәлісің, сен менің ақша потогымды жаптың деп біреуге ысырып қойып жата беру, ол нағыз мұсылман адамға, ер адамға жараспайтын нәрсе ғой. Жауапсыз адамның ісі де. Енді мысалы мынандай нәрсе болуы мүмкін. Жаңа айтқандай ше, менің күйеуім көп ақша тапса, ол маған қарамайтын сияқты дейді да. Әйел адам қандай да бір өзінің бір ісімен, әрекетімен, қалай айтсам екен, өзі де дамымайды, күйеуі де дамымайды. Немесе өзі дамып жатады, бірақ күйеуінің бір артық бір нелер бола бастаса, бір әрекеттер болып кішкене күйеуі бір жақсы киініп, сондай бола бастаса, әйел қызғана бастауы мүмкін. Тоқтатып қою мүмкін. Келге жасап. Ол бір маңызды бір переговорда отырса, звондап, сен неге маған хабарласпайсың, сен кіммен отырсың? Бар ғой сондай элементарно, Келінжан деген кинодан әйелі қыз ішпек, соның терезесін тоқылдатып келіп тұрды ғой, ашық сабақ өтіп. Сол секілді небір өзінің установкасымен күйеуіне кедергі жасайтын әйелдер де болады ше. Ол да болады. А так ол адам өзіне байланысты деп ойлаймын. Енді былай ойланып отырсам, ол әйелде ол установканы бір өзінің анасынан, әжесінен көшірді ғой, мысалы. Қазақта сөз бар ғой, анасына қарап қызын ал деп, тегіне қараған. Қазақтарда бір ертеректе бір психологияны білген ғой, барлығын. Кәдімгідей қазіргі заманауи ғылыми психология болмаса да, олар да білген, сол заманда. Дәл солай.